Егер таза жанды дауыста айтуға ғана рұқсат берілген жағдайда, кімнің әнші, кімнің әнші емес екені белгілі болып қалады. Демократиялық қоғамда конкуренция болу үшін мықтылар да болу керек, орта деңгейдегілер, төмендер болу керек. Гитлердің жете алмаған арманына мына нағидің әншілері жетіп отыр. Сіз Гитлердің ізбасары сияқты болып көрініп қалдыңыз мына сөзден кейін. Сіз мысал келтіріп, сіз кеңестің мүшесі болдыңыз. Сосын өзіңізге ұнайтын бір әнші қызды қалды, ұнамайтын кіргізбей қойды, сондай нәрсе болып кетуі мүмкін. Ал оның сапалысын сапалы еместігін оны халық өзі таңдап тыңдайды. Шетелде композиторлар он соқта беретін болса, Қазақстандағы композиторлар жүрген адамдардың 90% түрмеде шірейді. Аға буын ретінде бір ішкі эгоизм басым емес пе осы қалдырды? Мен қазағымды ойлап тұрмын, қазақ музыкасын ойлап тұрмын, сол себептен мен жүремін былай. Жақсы, рахмет.